Көкшетауда Кюкушинкай каратэден Көкше батыры республикалық турнирі өтті. Бәсібейік бәсекеде еліміздің түкпір-түкпірнен келген 700 спортшы өз ара мықтына анықтады. Дода 3 кезеңнен тұрды. Турнирге Астана, Алматы қалалары мен солтүстік Қазақстан, Қостанай, Ақтөбе және Ақмола облысының спортшылары қатысты. Республиканский турнир Көкше батыры. Көкше батыры республикалық турнирін екінші рет өткізіп жатырмыз. 8 жастан бастап спортшылар қатысуда. Турнирді дәстүрлі қылу үшін жыл сайын өткізуді жоспарлап отырмыз. Себебі жыл сайын қатысуға ниетті балалардың саны артып келеді. Спорттық атмосферада көрермендер спортшыларға қолдау көрсетіп отырды. Жанкүйерлер мен ата-аналар балаларының жетістіктеріне қуануда. Турнирде жақсы нәтиже көрсеткен спортшы Қазақстан құрамасына кіреді дейді ұйымдастырушылар. Подготовки у нас было почти 2 ай бойы кәсіби дайындық жұмыстары жүргізілді. Күнтізбелік жоспар тапсырамыз. Қазір уақытта 4 жастан зейнеткерлік жасқа жеткен жандар айналысады. Айына бір рет әр қалада турнир өткіземіз. Шекпе-жек бойынша да сайыстар бар. Жуырда Қазақстан чемпионаты өткен. Онда жалпы командалық 2-ші орынға ие болдық. Я занимаюсь кюкушинкай карате дети. Кюкушинкай каратамен айналысып жүргеніме 9 жыл болды. Қазақстан, Европа чемпионаттарына қатыстым. Түрлі жарыстарда, қалаларда болып, жүлдегерлер қатарында болдым. Бүгінгі жекпе-жекте 3-ші орынға ие болдым. Өзімді сәл жинақтай алмаған соң қиындау болды. Жарыс қорытындысы бойынша жалпы командалық есепте 1-ші орынды солтүстік Қазақстан облысы еншіленсе, 2-ші жүлде Астана қаласының командасына бұйырды. Ал Алматы қаласының командасы қола жүлдегер атанды. Жүлдегерлерге медаль мен сыйлықтар табысталды. Ұйымдастырушылар спортшылардың жоғары дайындығын атап өтті. Жалпы турнир каратэ спортын насихаттауға ғана емес, спортшылар мен жаттықтырушылар арасындағы достық байланыстарды нығайтуға да септігін тигізеді. Самал Ысқақов, Эдуард Погребицкий, Медет Қайыркенов, Көкше, ақпарат.